Армысыздар, эфирде өзекті сала және мен Тұрар Жолмағанбетов. Бүгін біз еліміздің индустриялық саясатының бірнеше тармағына тоқталамыз. Атап айтқанда Тау-кен металлургиялық кешен мен құрылыс материалдарының өндірісі тақырыбын көтереміз. Аталмыш салалар индустриялық даму және өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің құзыретіне кіреді. Бүгін бұл тақырып аясында ой бөлісу үшін инвестициялар және даму министрлігі Тау-кен металлургия басқармасының басшысы Игісін Жанна Төлебайұлы және құрылыс өндірісі басқармасының бас сарапшысы Қасенов Бауыржанұлы Төреханұлы. Студияға қош келдіңіздер. Енді осы екі саланың маңыздылығына тоқталсам, бізде осы наурыз айының басында өзіңіз білеміз, елбасы өзінің бес инициативасын айтқан болатын. Соның ішіндегі екі инициатива, біріншісі оңтүстік қазақстаннан біздің елордамыз Астанаға дейін Сарыарқа газ құбырын созу. Және екінші мәселе бұл жаңа құрылыс саласындағы 7% ипотекалық екі осында институт болған. Бірінші кезекте Сарыарқаға көптен көлемдегі бұл құбырлар қажет. Бұл металлургиялық өнім. Екіншіде жаңа құрылыс, жаңа бұл 7% ипотекалық тағы басқасы болсын. Оған да көптегенде құрылыс өнімдері қажет еді. Ендігіде бүгін осы бүгінгі эфирдің мақсаты бүгінгі осы екі саланың осы екі инициатива қосылуына дайындығы қандай деген сұраққа тоқталамыз. Бірінші кезекте 2017 жыл қорытындысын айтып өтсеңіз, Жанат мырза, Тау-кен металлургияның қорытындысы қалай болды өткен жылы? Рахмет. 2017 жылдың қаңтар, желтоқсан айларында Тау-кен металлургия саласының өнеркәсіп өндірісіне оң динамика байқалды. Атап айтсақ, металл кенін өндірудің нақты көлем индексі 108% құрады. Сонымен қатар, металлургия өнеркәсіп өнімінің өндірудің нақты көлем индексі 105,9% құрады. Бұл жерден де әрине айта кету керек. Мысалы, металл кенін өндірудің негізгі ойыншылар кімдер? Солардың есебінен бұл көрсеткіш осындай деңгейге жетті. Ірі ойыншылар. Әрі ойыншылар осы еліміздегі. Ол мысалы темір кенін өндірудің нақты көлем индексін 106,9%-ға деген көтерген негізгі ойыншы ол Соколов-Сарыбай кен байыту комбинаты. Қостанай облысындағы. Қостанай облысындағы темір кенін өндіреді. Оның сыртында олар осы былтыр 2017 жылы 27 миллионнан аса тонна темір кенін шығарды. Оның сыртында мына Қарағанды облысында жұмыс істеп жатқан ашық әдіспенен Бапи Майнинг компаниясы бар. Және осы ArcelorMittal компаниясы құрамында жұмыс істеп жатқан Өркен компаниясы бар. Бұлар да екі компанияны қоса есептесек, 5 миллионнан аса темір кенін жер бетіне шығарып өндіріске енгізді. Бұлар енді осы үш компания арқасында біздегі темір кен орында үлесі жалпы осы үш компания келеді. Ал ендігіде түрлі түсті металдар келетін болсақ, олардың көрсеткіші қандай? Түрлі түсті металдар келетін болсақ, бұлардың жалпы қазіргі нақты көлем индексі 108,2% құрады. Ондағы негізгі ойыншылар өздеріңізге беймәлім Павлодар облысында Каз Минералс тобы. Ол жерде олар жаңағы Бозшакөл кен орнын ашық әдіспен қазып алып жатыр. Жаңадан іске қосылған жобалардың бірі ғой осы. Иә, осы соңғы уақыттағы мына картаға байланысты қосылған жаңа жобаның болашақтағы үлкен үміт күттіретін жобалардың бірі. Оның сыртында жаңағы осы Каз Минералс тобына байланысты Ақтоғай кенінде жұмыс істеп жатыр Шығыс Қазақстан облысында. Бұл Ақтоғай кен орнында да ашық әдіспен қазып алады. Негізгі шығаратын өнімдері мыс кені. Және өздеріңізге белгілі, бұрыннан бері осы салада жұмыс істеп келе жатқан Қазақмыс корпорациясы. Қазақмыс корпорациясының қазіргі көрсеткіштері былтыр 28 миллион 800 мың тонна кенді жоғарға шығарды. Ал енді жаңа Қазминералспен салыстырсақ, Қазминералстың деңгейі әлдеқайда жоғары болды. Олар былтыр 64 миллион 800 мың тонна мыс кенін байтуға жіберді. Және сонымен қатар осы түсті металл салаларында қазіргі істеп жатқан Қазмырыш компаниясы бар. Ол енді бұрыннан өздеріңізге белгілі тұрақты компания, жұмыстары да, көрсеткіштері де, деңгейлері де жоғары. Оның сыртында қазірна алюминика кластерін дайындамақ негізгі мақсатымыз бар. Ол бір жағынан жүріп те жатыр Павлодар облысында. Сол жердегі жұмыс істеп жатқан Қазақстан алюминий компаниясы, Копер технологи компаниясы, мыс және мырыш кендерін өндіреді Ақтөбе облысында. Оның сыртында енді түсті металды былай қоя тұрып, бағалы металдарға кірісетін болсақ, негізгі біздің өндірушілер, бұлар әрине Қазақмыс корпорациясындағы Балқаш байту заводындағы афинаждау заводы бар.
оны сосын Өскемендегі қазмырыштың афинаж заводы бар. Және өзіміздің астанамызда Тау-кен алтын афинаж заводы. Бұл да жақында іске қосылған жобалардың бірі ғой. Иә, бұл да өте сондай жақсы жобаның бірі. Себебі қазір көрсеткіштер әрине былайша айтқанда толық емес, себебі олардың негізгі мүмкіндіктері жоғары. Олар жылына 25 тоннаға дейін тазаланған алтынды бере алады. Ал биыл мысалы олардың былтырғы көрсеткіші 18 тонна болды. Осы міне 18 жылға олардың жоспарлап отырғандары 20 тонна болып отыр. Осы айтылған компаниялардың бәрі бірігіп елімізге өзіміздің валюталық қорымызға 44,2 тонна алтынды енгізді. Ол өте жақсы көрсеткіш деп айтуға болады. Бірақ бұлмен біз қазіргі жоспарларымыз бұлмен шектелмеу керек. Себебі біз қазір жалғыз жаңағы Тау-кен алтын афинаж заводын жаңағы толық қамтамасыз ету үшін сырттан да жаңағы жамда алтыны бар шикізаттарымен қамтамасыз етуіміз керек. Сол бағытта да жұмыстарды атқарылып жатыр. Осы бағалы металдар бойынша бізде осы өткен айда Тау-кен алтын басшысы болған болатын Мейрам Шөпшекбайұлы, иә дұрыс айттыңыз, 18 тонна шығарды өткен жылы, осы жылы 20 тонна. Алдағы 1,5-2 жылда зауыттың толығымен өндіріс қуатын жеткізу мақсат тұр екен, 25 тонна. Енді олардың айтуы бойынша алда келе жатқан соңғы 3 жылда жоспарлы орындалып келе жатыр. Енді үміттейміз алдағы 2 жылда осы толығымен зауыт іске асады деген. Сонымен қосымша ақпарат, бағана сіз айттыңыз, Қазминерал осы Тау-кен саласындағы өзінің бағанағы сіз айтқан көрсеткіштерінің өсуіне тікелей осы жобаның тікелей қатысы бар. Ендігіде мен білуімше алдағы жылдарда бүгінгі күні Ақтоғайда тағы да бір жоба іске асып жатыр екен. Ол 25 миллион тонна руда қосымша Ақтоғайға. Енді менің ойымша енді алдағы 5 жылда бұл жоба іске асса, біздің Тау-кен металлургия, оның ішінде түсті металлургияның үлесі себебі елімізге деген бір үлкен нәтиже береді деген күтудеміз. Ал ендігіде құрылыс саласына келсек, 2017 жылы құрылыс саласы өнімдерінің өндірісі көлемі қандай көрсеткіштер көрсетті? Жалпы 2017 жылдың қорытындысы бойынша құрылыс индустриясы бойынша құрылыс өнімдерінің көлемі әлдеқайда өсті. Нақты көлем индексі негізінде 103.7% ұрады. Жоспарымыз 101.5% болатын. Негізінде бұл қазір металл емес, өзге материалдық өнеркәсіптік өнімдер. Оның құрамы жаңағыдай бетон, кірпіш, цемент, жаңағы асбест, әк, шлака блок, сол кірпіш солар кіреді негізі. Сонымен құрамада бір ауыз айтқан солар құрамына кіреді. Олардың жаңа айтып кеттім, нақты көлем индексі 103.7% құрап алға өсті. Бұның өсінің ең басты себептерінің бірі мына құрылыс материалдарының қолданылуы, оны сұранысқа байланысты өсіп отыр. Жақсы, ендігіде құрылыс өнімдеріне келетін болсақ, 2017 жылғы қорытынды көрсеткіштер қалай болды, жоспарлы болды ма? 2017 жылдың қорытындысы бойынша, құрылыс индустриясы бойынша құрылыс материалдарының өсімі әлдеқайда көңіл толарлықтай. Өйткені нақты көлем индексінің көлемі 103.7% құрады. Жоспар негізінде 101.5% құраған болатын. Бұл өсімнің өсу себептері ең біріншіден бұл құрылыс материалдарының сұраныстың ұлғаюы. Еліміздегі соған сұраныс. Иә, сұраныстың ұлғаюы. Және бұл жағы нұрлы жер бағдарламасы бар, басқа салалық бағдарламалар бар, өңірлік бағдарламалар бар, және индустрияның картасына кірген жобалардың іске асырылуына байланысты, сұранысына байланысты өсіп отыр деп пайымдап отырмыз. Және бұл арада цементке сұраныс өте көп болып отыр. Ол 2-3% артты. Бетон өнімдеріне сұраныс, құрылыс материалдары тоже 9-5% артып отыр. Әрине, цементсіз бұларсыз құрылыс жүргізу мүмкін емес. Иә, дұрыс айтасыз, бұл бас өнімдерге деген осы құрылыс болса, сол цементтен бетоннан басталады. Сәйкесінше соған үлкен сұраныстар болды. Сұраныс басталады. Сонымен қатар жаңа ағаштан тозған бұйымдарға да олардың да өсімі ақып отыр. 105% құрап отыр. Сонымен қатар қағаздан жасалған өнімдерге де сұраныс артып отыр. Нақты көлем индексі 105.6% құрады. Ал жоспар 103.5% болатын. Бұған да жаңағыдай құрылысқа қажет материалдан бірі есептеледі. Сонымен қатар және жиһаз өнімдеріне сұраныс жаңағыдай ол да асып отыр. Нақты көлем 109.4% құрап отыр. 109.4% деп план 103.5% құрған болатын. Бұл жаңағы сол өндіріске осы сұраныстың ұлғаюына байланысты.
Мен қуантады, сіздердің басында базалық өнімдер, бағана бетон болсын, солардың өсімі 103-7. Ендігідегі жиһаз өнімдері, судың ағаш өнімдері, меніңше бұл шикізат емес, шикізаттан шыққан дайын өнімдер. Бұл мені қуантады, елімізде осындай бұрынғы шикізаттық модель емес, енді алға қойған индустриалды саясаты бар ғой. Сондағы басты мақсат дайын өнімдерге өнім шығару. Міне бүгін құрылыс саласында оның өсіп кеткенін байқап отырмыз. Ендігіде осы Токио металлургия аясындағы бұндай жақсы нәтижелер бар ма? Осында дайын өнімге байланысты. Иә, әрине, мысал ретінде айтуға болады. Мысалы, Ақтөбедегі рельс шығаратын завод, соңғы уақытта мысалы шығарып жатқан өнімдер ол өте сапалы, өте экспортқа бағытталып, қазір сұранысы көп өнім деп есептелінеді. Оның сыртында бізде қазір мына Каспи Стил, ArcelorMittal компаниялары, кастинг компаниялары жағы әртүрлі өнімдер шығарып жатыр. Айтып айтсақ, мысалы, жақ, айтып кеткенде құрылыс саласына керек қажетті арматуралар. Диаметрі әртүрлі. 12-8 миллиметрден бастап 18-19. Ол арматура тек қана жалғыз құрылысқа кетпейді. Оның сыртында жа шахталарға да кетеді. Бекіту жұмыстарына кетеді. Сонымен қатар сымдардың әртүрлі түрлерін шығарып жатыр. Олардың да диаметрлері, қаттылығы, басқа да физикалық қасиеттері әртүрлі. Сонымен қатар жаңағы Каспи Стилдің өзінде трубаның неше түрлерін шығарып жатыр. Мысалы, насос компрессорын дейміз, мысалы. Мұнай-газ секторына арналған. Олардың, енді олардың қазіргі жоспары басқа қосымша құймаларды қосып, оның сапасын жоғарылатып, премиум кастарын шығармақ жоспарлары бар. Осыған қоса тағы айта кетуге болады. Мысалы, келесі жаңадан іске қосылған жобалар, айталық, Павлодардағы былтыр іске қосылған елбасының қолдауыменен жаңағы Гессенхаус компаниясы. Ол компанияның негізгі бағыты жаңағы құймалы алюминийді алады да, алюминийді алып құймалы алюминий шығарады. Сол алюминийден сосын барып жанында сол Кик деген компания орналасқан. Олар жаңағы автомобильдерге доңғалақтарына арнайылы дискілер шығарады. Ол негізгі, былайша айтқанда, бізде елімізде шығарып жатқан жаңа продукция. Оны айта кетуге. Бұрын соңды болмаған тауар. Бұрын соңды болмаған, сосын жаңағы алюминий кластер дедік, сол алюминий кластері, мысалы алюминий Қазақстан өз глиназиум шығаратын болса, ол глиназиум шығару үшін боксит кенін Қостанай облысында Красноярск кен орнынан алып келеді. Ол жерден жаңағы бокситті қорытады, балқытады, одан жаңағы глиназиум шығарады. Глиназиум сосын барып сол қаладағы төңірегінде орналасқан кезге береді. Қазақстан электролиз заводы. Қазақстан электролиз заводы, мысалы, былтыр 256 мың тонна таза алюминий шығарды, мысалы. Енді соңғы жаңағы айтып отырған Гессенхаус, мысалы, жақын осы 2 айдың көлемінде 300 тонна алюминий алды. Сол 300 тонна алюминийден құймалы алюминий шығарып, сол алюминийді жанында Кикке ұсынды. Ол Кик компаниясы ол жаңағы өнімінен 40 мың диск шығарды. Ол өте жақсы көрсеткіш деп айтуға болады қазіргі уақытта, мысалы. Сонымен қосымша айтайын, бұған алюминийге байланысты, бізде одан бөлек жаңағы электролиз зауытынан сол шикізат алюминий алынып, бізде қазіргі металл конструкция жасалып жатыр. Яғни бізге қажетті терезе, ол есіктер, осы тағы басқа. Енді менің ойымша, металлургия саласындағы былай айтқанда шикізаттан бастап толық дайын өнімге дейін тізбегі толымен орналасқан осы алюминий салаларын бірі болып табады. Енді келешекте үміттеміз осы мыс саласы болсын, тағы мырыш саласы болсын, осындай нәтижеге жет дегенге. Енді менің қоятын сұрағым, енді бұл сіз айтқан шаралар өте жақсы, нәтижелі. Енді бұғанда бір шаралар қолданды ғой. Ол министрлік болсын, сіз бастаған комитет болсын, 2007 жылы жалпы қандай шаралар жасалынды осы салалардың дамытуына? Енді жалпы егер айтатын болсақ, әрине мемлекет тарапынан, министрлік тарапынан, комитет тарапынан, комитет қарамағындағы жағы Қазақстан даму индустрияландыру институты бар, даму институты. Солардың көмектері әрқашанда бізге барлық анализдер жасайды, барлық жұмыстарды. Біз енді қара металлургия саласын ғана айта кетейін бұл жерде. Бұл жерде мысалы бізде жалпы қара металлургия саласындағы үлкен ойыншылар ол ArcelorMittal компаниясы. Жаңа Каспи Стил айтып кеткен және кастинг. Негізінен Каспи Стил мен кастингтің жаңа қолданылатын шикізат ретінде қолданылатыны мысалы металл сынықтары. Қара металл сынықтары. Сол қара металл сынықтарын жетіспеушілігіне байланысты мысалы біз былтыр оны елімізден шығаруға былайша айтқанда шектеу қойдық. Сол шектеудің арқасында олар біраз
өзінің өндіріс көрсеткіштерін жоғарылатып, көлемді артты дегенді. Енді сол бағытта біз қазір жұмыс атқарып жатырмыз. Ол тарапта қосымша арселорға жаңа кен орнында, мысалы, қазір өркеннен шығарып жатқан кен орнында, мысалы, фосфордың құрамы жоғары. Оны төмендету үшін біз, мысалы, ғылыми зерттеу мекемелері, орталықтарын шақырып, солармен бірге қатты жұмыс істеп жатыр. Жақында ғана осы былтыр Аутотек компаниясы келіп, Финляндия мемлекетінге жақсы қорытындылар алды. Соған байланысты қазір осы мына келесі мына сәуір айының басында сол Лисаковскіда, сол жерде алаңында, жаңағы өндіріс алаңында Ресейдің компаниясы Аутотек болады, біздің де Қарағандыдағы химия металлургия институты бар, Әбішев атындағы мамандар бәрі бар, сол жерде тағы да әрі қарай ғылыми зерттеу жұмыстарын жалғастырып, бір қорытындыға келмекші. Сонан кейін енді егер ол жақсы көрсеткіш беретін болса, ертең мына ArcelorMittal-ында көрсеткіштері, өнімдерді жоғары сапалы болып, жағасы деңгейге жетеді деп үміттенеміз. Өзінің құнын түсіріп, сәйкесінше ол тауардың бәсекелі арттыру, сонымен қатар оны экспортқа және оның салығына тағы да басқа. Толымен келсем, ендігінде 2013 жылдан бастап бізде индустриалды саясатты іске асырып жатыр. Бүгін күні міне 7 жыл өтті, бүгін үстіміздегі жыл 8-ші жыл. Мен қателеспесем, осы жылы біздегі 3-5 жылдықтың концепциясы жасалынады. Жалпы осы индустриалды саясатындағы өнеркәсіптегі басты қағидалар мен негіздер солар бойынша тоқтап кетсеңіз. Енді қазір министрлікте жақындағана бұйрық шықты. Жұмыс тобы құрылып жатыр. Жаңа концепцияны бекітуге. Ол концепцияның негізгі мақсаты ары қарай осы өндіріс орындарын жаңғырту, цифрландыру. Осы бағытта елбасының жолдауынан кейін қазір министрлікте, оның үстінде біздің комитетте және жаңағы Қазақстан даму институтымен бірге үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Базалық индустрияны жоғарылату, оның ішіне жаңа инвестициялық бірнеше жобаларды кіргіздік. Кіргізілген әрбір жобаны біз нақты бақылап, қандай дәрежеде екенін бақылап отырамыз. Қандай мемлекет тарапынан, қандай көмек керек екенін оны біз жоғарыға шығарып, айтып, келістіреміз. Мүмкіндік келгенше көмектесіп, сондай ертең сол жоба іске қосылуға мүмкіндігін жасаймыз. Ол жобалар өте көп. Айта кетсек, мысалы, соның біреуін ғана айтайын, мысалы, Солтүстік Қазақстан облысында, мысалы, Олаба кенін өндіретін Сырымбет кен орнында жаңа жоба бар. Ол жобаның негізгі мақсаты жыл сайын 2 миллиондай Олаба кенін өндіреді. Сол кенді сол жерде байыту фабрикасын салады, металлургиялық өңдеу жасайды. Және Олаба металл түрінде 4,7 мың тонна Олабаны елімізге алып келеді. Жылына? Жылына алып келеді, е. Ол енді бізде, бұл да мемлекетімізде бірінші алынайын деп жатқан, бірінші осы бұрын соңда алынбаған жаңа металлдың түрі болып есептелінеді. Ал енді оны алғаннан кейін оның экспорттық бағыты әрине кеңейеді, оны сұранысы өте жоғары оған. Ол металды басқа элементтерменен қосып, басқа да ферро қорытпаларды алуға болады. Осындай мүмкіндіктерді туады. Қорытындыласақ, яғни міндеттер болса, бізде еліміздегі қолда бар өнеркәсіпті әрі қарай дамыту жаңғырту, сонымен қатар елімізде бұрын соңды болмаған жаңа өнімдер өндірсе, сонымен ішіндегі дайын өнімдерге өндіруіне толығымен жағдай жасау. Солай ғой. Иә. Енді де бағана эфир басында айтып өттім, елбасының наурыздағы 5 инициативасы. Соның ішіндегі сізге қойдым деп отырсыз сұрақты, Бауыржан мырза, құрылыс саласы бойынша бізде 7% жаңа ипотекалық бағдарлама жасалатын болады. Бұл сәйкесінше енді нұрлы жермен қатар қосымша үлкен үлес болады құрылыс өндіріс саласына. Яғни қосымша бұған бетон, құрылыс өнімдері қажет болады. Бүгінгі күні осы құрылыс саласы мына алдағы күтілудегі көптеп салынатын үй ғимараттардың салуына құрылыс саласы дайын ба өзінің тауармен қамтамасыз етуге? Елбасына бастаған жаңа саясатына неге қатысты? Бұл негізінен құрылыс қой, жаңа ипотека қатысты. Сондықтан еліміздегі барлық құрылыс бұйымдарын өндіретін кәсіпорындардың қатыған бұған сұраныс түседі, тапсырыс. Бұнымен қатар мен айтамын, оны жабуға өтуге толық мүмкіндік бар дейм. Себебі биылғы жылы мына Ақмола облысында Күкш цемент, өндірістік бірлестік цемент зауыты іске қосылды. Сонымен қатар Жамбыл облысында Қоцкай қосылды. Және Оңтүстік Қазақстан облысында керамзит
өндір жаңа өндір қосуға ол басталып жатыр. Сонымен қатар және елімізде бұрын шығармаған Тұңғыш рет Қазақстанда бірінші жаңағы шын зауыты. Ол Қызылорда облысында қолға алынып, ол қазір іске асырып оны жалғасуда. Сонымен қатар жаңағы құрылыс өнімдерінің сұранысы көбеюіне байланысты оның көлемін арттыру үшін және олардың өндірістердің көлемін кеңейту технологияны жаңғырту қолға алынып жатыр. Демек өндіріс бұйымдарының көлемін ұлғайтты және осы жаңағы сұранысты енді толық жауап мүмкіндік бар деп батылайтын болады. Яғни 5-сентябрьдегі айтылған бірінші инициатива бұл толығымен құрылыс саласы өндірісі бұған дайын. Сонымен қатар бұл инициатива оның әрі қарай дамуына өз септігін тигізеді. Өз септігін тигізеді деп яғни оны сенім айтуға болады. Жақсы. Ал келесі инициатива бұндағы біздің Қазақстан Республикасы оңтүстік аумақтарынан орталық, яғни Астана қаласына және солтүстік региондарға газ тарту. Оны Сарыарқа деген ат берді, магистралдық газ тарту. Енді шамамен 1000 километрден жоғары құбырлар орнатылады. Ендігідегі сізге қоятын заңды сұрақ, бүгінгі күні біздің елімізде металлургиялық өндірісінде 8 немесе 9 зауыт бар осы құбыр шығаратын. Осы елімізде қойылатын Сарыарқа магистралды құбырына отандық құбыр қолданыла ма? Ол дұрыс сұрақ, өте орынды сұрақ. Бізде енді жаңағы өздеріңізге мәлім, Ақтау қаласында ArcelorMittal Tubular заводы бар. Ол заводта жаңағы диаметр үлкен құбырлар шығарады. Диаметрі 456 мм-ден 1602 мм-ге дейін. Енді біз қазір осы бағытта жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Бірақ біздің қоятын талабымыз мынау. Тек жаңағы заводтың шығаратын өнімдері, яғни құбырлары, сол Сарыарқа жобасына сәйкес, өзінің тех регламенттеріне сәйкес келсе, яғни сапалық жағынан, онда әрине біз айталамыз, осы құбырлар жүргізу керек, тарту керек деп. Қазір енді бұл жұмыстар атқарылып жатыр, енді мені қазір дайын деп ештен айтуға болмайды, бірақ завод қайтылған, дегенмен де сіздер ол құбырдың жаңағы сапалық қасиеттерін жоғарылатуларыңыз керек деп. Оның сыртында осы бұл Алматыда Edge Steel Pipe компаниясы салып жатыр. Ол компанияның жаңағы шығаратын өнімдері де диаметрі жоғары үлкен құбырлар. Осы магистралға сай келетін құбырлар. Қазіргі біздің жаңағы қараған зерттеулерге байланысты олардың жаңағы техникалық қасиеттері, тех регламенттері, барлық спецификациялар, барлығы сол неге сәйкес келіп отыр. Яғни ол компания осы бұл егер іске қосатын болса, бірінші өнімдерін осы Сарыарқа жаңағы газ құбыр бағдарламасына қолданады деген үміттеміз. Жақсы, рахмет. Біздің эфирдің уақыты осымен тамам болды. Енді бағана айтқан инициатива деген көптеген мұнда оған қаржы жұмсалады. Оның ішінде мемлекеттік қаржы. Сәйкесінше, оның ішінде құрылыс саласы және металлургия саласы өнімдері осында қолдануы, меніңше бұл заңды логикалық болу керек. Сол себепті сіздердің жұмыстарыңызға мен сәттілік тілеймін. Осымен эфир аяқталды. Сіздердің болған Тұраш Жолмағанбетов, сау саламат болыңыздар.